2 rakaat tahajjud namazı. Ханафи мазхабы бойынша тахаджуд намазының азы 2 ракағат, көбі 8 ракағат етіп оқылады. Пайғамбарымыздың Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, 11 ракағат етіп оқыған айтылған. Яғни, оның 8 ракағаты тахаджуд, 3 ракағаты үтір уәжіп намазы. Тахаджуд намазы жайында толықтай осы видеоның соңында айтылады. Алла тағала өз елшісі Мұхаммедке, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, түннің бір бөлігінде оянып, өзіңе тән нәпіл намаз оқы деп бұйырды. Пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, парыз намаздардан соң ең абзал намаз түнгі намаз деген. Тахаджуд намазы түннің қақ ортасында бір ұйықтап тұрып оқылатын намаз түрі. Қай уақытта оқысаңыз да өзіңіз білесіз. Ниет. Жүзді қыблаға қаратып, тахаджуд намазының 2 ракатын оқуға ниет еттім деп айтылады. Жүрекпен ниет ету парыз, тілмен айту мұстахаб. 2 алақанын қыблаға қаратып, саусақ ұштарын иықтарына туралап, Аллаху акбар, Алла ең ұлы деп тәкбір айтады да қиямға тұрады. Қиям. Оң қолын сол қолының үстіне қойып, көкірек тұсына ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят, мысалы Ықылас сүресі. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құл хуаллаху ахад. Аллаху самад. Лам ялид ва лам юлад. Ва лам якун лаху куфуан ахад. Осыдан кейін Аллаху акбар деп рукухке барады. Саусақтарының арасын ашпастан тізесіне қойып, арқасымен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рукух кезінде Субхана раббиел азим, ұлы Раббымды барша кемшілік атаудан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сами Аллаху лиман хамида. Алла мадар айтқан құлын естіді деп рукухтен тұрады. Тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд. Ұлы Раббымыз барша мадақ тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектері жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар қыблаға бағытталады. Сәждеде Субхана раббиел а'ля. Аса ұлы Раббымды барша кемшілік атаудан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху акбар деп басын сәждеден көтеріп сергеп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Әйелдер 2 аяғын оң жаққа жіберіп, жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху акбар деп 2 мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана раббил а'ля деп 3 мәрте тәсбих айтады. Осымен 1-ші ракағатымыз аяқталды. 2-ші ракағатта дәл осы сипатпен оқылады. Яғни қиям, рукух, сәжде. Оң қолын сол қолының үстіне қойып, көкірек тұсына ұстайды. Қиямда қатарымен төмендегілер оқылады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил а'ламин. Ар-рахманир-рахим. Малики йаумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Құраннан бір сүре немесе кем дегенде 3 аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна а'тайнака л-каусар фасолли ли-раббика ванхар. Инна шанияка хуал-абтар. Аллаху акбар деп рукухке барады. Саусақтарының арасына шпастан тізесіне қойып, арқасымен тізесін біраз бүгеді. Көз аяқтың ұштарына бағытталуы тиіс. Рукух кезінде Субхана раббиел азим, Ұлы Раббымды барша кемшілік атаудан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтылады. Сами Аллаху лиман хамида. Алла мадар айтқан құлын естіді деп рукухтен тұрады. Тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд. Ұлы Раббымыз барша мадар тек саған лайық сөз айтылады. Содан соң Аллаху акбар деп сәждеге барады. Сәждеге барарда ең алдымен тізе, сосын қол, одан кейін маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде білектерін жерге қойып, шынтақтарын қабырғасына жақын ұстайды. Аяқ ұшымен жер тіреп, аяқтар қыбылаға бағытталады. Сәждеде Субхана раббиел а'ля, аса Ұлы Раббымды барша кемшілік атаудан пәктеймін деп 3 мәрте тәсбих айтады. Сонан соң Аллаху акбар деп басын сәждеден көтеріп серейіп отырады. Отырғанда Субханалла сөз айтылатындай қысқа уақыт кідіреді. Қолымыздың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Әйелдер 2 аяғын оң жаққа жіберіп, жартылай жамбастап жерге отырады. Мұнан соң Аллаху акбар деп 2-ші мәрте сәждеге барады. Сәждеде Субхана раббиел а'ля деп 3 мәрте тәсбих айтады. Соңында тәшәһүд отырысы бар. Тәшәһүд отырысында қолдың ұшы тізеге тиіп, санның үстіне қойылады. Отырғанда мына дұғаларды оқимыз. Бірінші әт-тәхият дұғасы. Әт-тәхияту лиллахи вассалауату ва тайибат. Ассаламу алейка айюхан наби ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ссалихин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Аллахумма салли дұғасы. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим. Иннака хамидун маджид. Аллахумма барик дұғасы. Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Дұғаларын оқып болған соң Ассаламу алейкум ва рахматуллах деп алдымен оң жақ иығына, содан соң дәл осылайша сол жағына сәлем беріп дұға жасайды. 2 иығына сәлем бергеннен кейін 2 алақан жайып төмендегі дұғаны оқып бет сипайды да намазын тамамдайды. Аллахумма антассалам ва минкассалам табаракта я зал джалали вал икрам. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Муазға әр намаздың соңында оқыдып өсиет еткен дұғасы. Аллахумма айни аля зикрика ва шукрика ва хусни айбадатик. Тахаджуд намазынан соң пайғамбарымыздан Мұхаммед оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын мына дұға оқылғаны риуаят етіледі. Уа жаратқан, барлық мақтау саған тән. Сен көк пен жердің және ондағы барлық нәрсенің Раббысысың. Барлық мақтау саған тән. Сен көк пен жердің және ондағы барлық нәрсенің иесісің. Барлық мақтау саған тән. Сен көк пен жердің және ондағы барлық нәрсенің нұрысың. Сен хақсың. Сенің сөзің хақ. Сенің уәдең хақ. Жәннат хақ. Тозақ хақ. Пайғамбарлар хақ. Мұхаммед хақ.
уа жаратқан, сен үшін мұсылман болдым, саған иман келтірдім, саған тәуекел еттім, саған тәубе еттім, сенің дұшпаныңды дұшпан білдім. Барлық істімді өзіңе тапсырдым. Менің бұрын және кейін істеген жасырын және ашық күнәларымды кешіре көр. Сен менің құдайымсың, сенен басқа құдай жоқ. Бізге күш-қуат беруші тек Алла ғана. Видео ұнаса, лайк басып, арнама тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Келесі видеода кездескенше, ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух. Тахаджуд намазы туралы мына сұрақтар көп қойылады. Тахаджуд намазы қандай намаз? Тахаджуд намазы түн ортасында тұрып, ұйқыдан оянып оқылатын нәпіл намаз. Ол қиям намаз деп жатылады. Бұл арқылы мұсылман адам Құдайға жақындай түседі. Алла Тағала Муззаммил сүресінде Мұхаммед пайғамбарға оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, опасыз ненің тауқыметінен оңашалануға, түнде тұрып құлшылық етуге, Құран аяттарын оқуға бұйырды. Тахаджуд намазын оқудың үкімі қандай? Тахаджуд намазын оқу міндет емес, мұстахаб, яғни қосымша ғибадат, нәпіл. Тахаджуд намазды қай уақытта оқылады? Тахаджуд намазының уақыты құптан намазынан кейін таң атқанға дейін жалғасады. Дегенмен, түннің соңғы үшінші бөлігінде оқыған абзал. Раббымыз Алла әр түннің соңғы үшінші бөлігінде аспан әлеміне түсіп, кім маған дұға етеді, қабыл етейін, кім менен кешірім тілейді, күнәсін кешірейін, кім менен қажетін сұрайды, оған берейін деп айтады. Тахаджуд намазының қандай пайдасы бар? Адам баласы түннің кезінде тәтті ұйқысынан тұрып, Алла Тағаланың разылығын істейді, Раббысының құзырында тұрады. Оның рақымына бөленеді, сауапқа және түрлі жақсылықтарға жетеді, және дұғасы қабыл болады. Тахаджуд намазына қалай дайындалу керек? Түнде тұруға шын ниет ету керек, ерте жату керек, ұйқыдан тұрып жақсылап дәрет алады, және 2, 4, 6 немесе 8 ракағат етіп тахаджуд намазын оқиды. Тахаджуд намазында қандай амалдарды орындау мұстахаб? Жанұясын тахаджуд намазына тұрғызуы, намаз оқығанда Алла Тағаланы дәріптеп, рүкүғта барынша ұзақ тұруы, тәсбихті көбірек айтып, сәждеде ұзақ жату мұстахаб. Тахаджуд намазында қандай сүрелер оқылады? Фатиха сүресінен кейін бірінші ракағатта Кафирун сүресін, екінші ракағатта Ихлас сүресін, немесе қалаған сүрелерді оқуына болады. Құран аяттары дауыста оқылама, әлде іштей оқылама. Ұйқы басын болмау үшін намазда Құран аяттарын дауыста оқу керек. Іштей оқыса да болады. Сондай-ақ Құранды ұзақ оқу әрі оның мағынасын ойлау, азап туралы аяттарды оқығанда одан сақтануды, рақымдылық жайында сұрау. Құдайдың кеңшілігімен рақымын тілеу, Хақ Тағаланы пәктеу, оған тәсбих айтып зікір ету керек. Тахаджуд намазы қалай аяқталу керек? Тахаджуд намазы үтір намазын оқумен аяқталған абзал. Өйткені пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, түнгі намаздарыңды үтір намазбен аяқтаңдар деген. Видео ұнаса, лайк басып, арнама тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Келесі видеода кездескенше, ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух.